Армысыздар, барша Аладоп YouTube арнасының көрермендері. Бүгін қызықты ойындардың бірі ұпай үшін талас, біреуі күміс жүлдеге, біреуі осы премьер-лигада қалу үшін айқас ойын болады. Ол әрине Оқжетпес және Ақтөбе арасындағы ойын. Қазір жаттығуларды, ойынның қызық сәттерін назарларыңызға ұсынатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Рымбек аға, салам алейкум. Бүгін ойыннан не күтесіз? Бүгінгі ойыннан мен алдындағы Оқжетпес осы Астанамен ойнады ғой, неше болды, 5-3 болды, 5-2 болды, сондай бір керемет футбол күтемін. Жалпы әрине Оқжетпеске бүгін жеңу керек қой, енді Премьер Лигада қалу үшін, қалуға шанс болу үшін кім келесі матчты бақтырамыз деп. Енді көреміз, барынша ашық ойнайтын болады. Жоқ, бүгін Оқжетпеске ұпай керек қой, қалу үшін. Бірақ жанкүйерлер жазып жатыр, Ақтөбемен ойнайтын кез келген команда әйтеуір қандай бір күш болады, немесе жоғары жақтан бірдеңе сөздер бола ма, әйтеуір қатты ойнап кетеді дейді. Келісесіз ба сол сөзге? Енді дұрыс қой, енді Ақтөбе ол неше жылдан бері бренд болып келе жатыр. Сондықтан да Қазақстан үлкен командалардың бірі ғой. Енді кез келген спортшыларға, кез келген футболшыға, футбол клубына Ақтөбені жеңген ол үлкен мәртебе. Ол жеңу ма әлде чемпиондыққа жібермеу деген бір? Жоқ, енді дәл қазір енді чемпиондыққа жібермеу деген жоқ, енді былтыр болды ғой. Жоқ, жүлделі орын алуға мүмкіндік бар ғой негізі. Екінші орын алуға, иә. Енді бір екінші орынды бір аса көп айырмашылық жоқ қой, енді Еуропа лигасына шығып қалды. Білмеймін, енді көреміз. Бүгін шат неше болады, шатты айтыңыз. Майыншы. 4-3. Ақтөбе жеңіс. Ойыншылар қазір киім ауыстыру бөлмесіне кетті, ойын басталды. Мінекей, алдарыңызда VAR жүйесі. Дәл бүгін осы VAR жүйесін қолданып қалуға әбден мүмкін 90%-ға. Қазір Жасұлан Молдақараев және Дмитрий Шамко қол алысатын болады, қос команданың капитандары. Қазір шынын айту керек, ойын бір аса қарқынмен өтіп жатқан жоқ. Қосқан құрамада бір-бірін бақылауда, ойынның 21-ші минуты болды. Ең қызығы ойында тек Ақтөбе футбол клубының жаңағы жанкүйерлері, оныншы сектордың айқайы ғана болып тұр. Барлығымыз ауыз ашып қарап отырмын, басқа әзірге шабуылға шығып жатқан қос команданы да көрмедік. Бұрыштамалар болды, бірақ сәтсіз. Қазір Ақтөбе тағы бір шабуылға шығып келе жатқан дегенмен Оқжетпес үзіп жіберді. Мына егер дәл былай ойнай беретін болса, тіпті тең аяқталып қалуы да мүмкін. Ал Ақтөбеге бұлай ойнауға болмайды, күміс жүлдеден айырылып қалуы мүмкін. Тиісінше Оқжетпеске де бұлай ойнауға болмайды, бірінші лигаға ұшып кетуі мүмкін. Көрдіңіздер ме қандай қызықты, сондай қос командаға ғана қажет ұпай. Көрейік. Қыбырай мен Дмитриев қазір бір біріне соқтығысып қалды. Қазір мойнын ауырсынып жатқан секілді Қыбырай. Байтана қазір кезекті рет бұрыштама орында қалып жатыр. Бұл жолы ойнатпайтыны белгілі. Қабат деген ай, мінекей қандай тамаша сәт болғаны. Қазір Шинада, Шина қазір есепті ашып кететін еді, дәл ғана қиыс кетті. Қазір Шина қалай бұзып жарып өтіп келе жатыр. Оқжетпестің қорғанысын соққы бақтайтын кім бар? Еп, және қандай сейф мал. Ай-ай-ай, қазір Жұмабек Абылайхан, Жұмабек қандай баспен әдемі соққы бақтаған. Қазір Струмия екінші рет соққы бақтады. Жағаровтың қақпасына Қыбырай пас асырды, кім бар? Шамко пас асыру керек, жерлете берді, және тағы бір мүмкіндік. Мінекей, бұл жерде қайтадан Шина болатын мүмкіндік бар, үшінші мүмкіндік. Ішінде қазір айналдырған 30-40 секундтың ішінде үш
демократы болса болатын Ақтөбені. Ойын басталмай тұрып айтып едім ғой, дәл барға жүгінеді бүгін 100%. Міне дәл солай қазір. Пенальти. Ақтөбенің қақпасына қазір Александр Затулла пенальти белгіледі. Не осымен бірінші тайм аяқталды. Не айтуға болады? Көрсеттік барлығын. Жалпы шабуылдар көп болды. Ақтөбе тарапынан бір қателеспесек 6-7 гол соғатын мүмкіндік болды. Бірақ есеп неге 1-0. Жасұлан Молдақарай пенальтиден гол соғып кетті. Көрейік дегенмен алдын ала бірдеңе айту қиын. Айтқанымыздай қос командаға да ұпай керек. Әліптің артын бағайық, көрейік. Сантанамен Арман кеңес шыққалы жатыр. Арман кеңесіптің қалай қимылдап жүрген көрдіңіздер ғой. Кеңесіп қалай алаңға шықты, ойын мүлдем өзгерді Ақтөбенің. Ортадан ойқастап қазір гол салуға барынша командаластарына мүмкіндік жасап беруде Арман кеңес. Кім білет, қазір ойынның бар болғаны 52-ші минуты, алда уақыт жетерлік. Бәлкім өзі де гол соғып қалар. Бұл жерде Лео, Арман және Яшин топтың маңында тұр. Жоқ, ойынға қосты, ойнатты. Қыбырай қазір. Жақсы. Шина! Басын айтсаңыздар, қалай әдемі берді. Тамаша гол, сөз жоқ. Бас тіптен керемет қазір. Не, Дмитрий Шампоға алғысын айтуда. Жанкүйерлер де шулап жатыр. Есеп теңесті, бірде бір. Тағы да стандарт Шампоны бұл жерден қандай керемет бас беретін білесіздер. Және дәл сол Шинаға берген пасты қайталады ғой мінекей Елдер Сантана. Қандай тамаша мүмкіндік, сәл ғана есеп қазір еселенді. Күртеше киіп шығуға тура келді. Астанада ауа райы өте қатты суық. Қазір аренаның төбесі жабық тұр, соның өзінде ауа райына шыдас беру мүмкін емес Астананың ызғарына. Ал айта кетейік, Ақтөбе келесі ойынын өз алаңында Жетісуды қабылдайтын болады. Ал оқжетпес дәл осы Астана аренада Мақтааралмен кездеседі. Ол да бір өздерінше шешуші ойындардың бірі болмақ. Премьер лигада қалып қалмауы дәл осы Ақтөбеге және сол Мақтааралға қарсы өтетін ойында анықталатын болады. Қандай тамаша сәт болғаны қазір Сантанада. Кеңесіп, кеңесіп ұзақ жүріп алды қазір алдап. Міне ел күтпеген нәтиже болды қазір. Есеп 1-1. Абырой болғанда қазір Жина гол соқты. Ол гол болмаса тіптен ұят болатын еді қазір Ақтөбе үшін. Есеп 1-1. Басқа алып қосар ештеңе жоқ. Не дейміз, ойынды көрдіңіздер. Шабуылда болды бірнеше, бір футболшының өзінде 3-4 мүмкіндік болды гол соғатын. Футболшыларға реніш жоқ шығар, жанкүйерлер тарапынан барын салды. Оқжетпес те барын салды, қорғанды. Есеп нәтиже осындай. Бүгінгі голдың авторы Еуропайды сақтап қалған дәл осы жігіт. Нормально разговаривать.
Хакс. Саған Түркиядан ұсыныстар түсіп жатыр деген рас па? Трабзонспордан. Білмеймін. Естіген жоқсың, иә? Сейчас то, что команда не должна так играть. И самое обидное, что не за ошибки здесь, а за желание выиграть. Этого желания не было видно, к сожалению. Но сделали замены, немножко поговорили в перерыве. Считаю, что во втором тайме добавили. К сожалению, не хватило забитого гола, когда не забиваешь, естественно, не выигрываешь. Вот. Ну и хотел бы отметить наших болельщиков, поблагодарить их за поддержку. Мы всегда играем как дома, и сегодня, опять же, чувствовалось, что они нас поддерживают в таком количестве, так организованно. И вот за это им огромное спасибо. К сожалению, не получилось их порадовать победой. Ну, очень важный матч. Такой, скажем, он мог многое решить. К сожалению, не удалось победить. Пацаны, игроки мои старались. Выполняли то, о чем мы договаривались, особенно первый тайм, я скажу, неплохой первый тайм получился. Но, к сожалению, немножко не хватило, так скажем, класса, не хватило уверенности в своих силах, где-то немножко, может быть, не хватило мастерства во втором тайме для того, чтобы удержать победный счет, он много мог решить, но сыграли в ничью, это тоже очко, но сохраняет шансы для выполнения нашей задачи. И сохраняет интригу. В заключительном туре чемпионата нам надо играть только на победу. Мы будем выполнять поставленные задачи, и ребята к этому готовы, будем готовиться. В той ситуации, к сожалению, в которой мы оказались, и финансовой, и турнирной таблице, и, ну, так скажем, жизненной, да, не играя у себя дома, не играя при своих болельщиках, мы до последнего тура сохраняем шансы выполнения задачи. И, ну, это сегодняшнее очко, оно очень важно для того, чтобы результат.